Армысыз. Назарларыңызда ақша әлемі. Бұл ақшаны жақсы көретіндерге және оны әлемде қалай жасайтынын білгісі келетіндерге арналған бағдарлама. Бүгін біз угандалық шиллинг жайында айтатын боламыз. Уганда өз банкноттарына спарк атты заманауи қорғаныс элементін қосқан Африкадағы ең алғашқы мемлекет. Бірақ соған қарамастан бұнда жалған ақша жасау деректері өте жиі тіркеледі. Ал ресми қаржы әлемінде угандалық шиллинг жайында мынадай ақпараттар бар. Эмитент және айналым аумағы. Уганда республикасы. Қолданысқа енген уақыты 1966 жыл. Бастапқы валюта шығыс африкалық шиллинг. Айналымда монеталар және банкноттар түрінде бар. Монеталар 1, 2, 5, 10, 50, 100, 200, 500 және 1000 шиллинг. Банкноттар 1000, 2000, 5000, 10000, 20000 және 50000 шиллинг. Уганда елінде төл валюта пайда болғаннан бері ол 7 рет жаңартылды. Яғни әрбір жаңа әкімшілік өзінің жаңа ақшасын басып отырды. 2013 жылға дейін бұнда 1 шиллинг 100 центтен тұратын еді. Кейін инфляция салдарынан центтер мүлде қолданыстан алынып тасталды. Уганда ақшаларын ағылшынның Дела Руе компаниясы басып шығарады. Барлық банкноттардың бетінде мына 5 кескінді кездестіруге болады. Бұл Уганда ұлттық кілемінің элементі. Себет тоқуда қолданылатын өрнектер. Бір-біріне байланған әйел мен бала үлгісіндегі Уганданың тәуелсіздік монументі. Елдің контурлық картасы. Карамаджон халқының бас киімін киген адам кескіні. Қазіргі валюта бағамы бойынша 1 теңгеге шамамен 10 угандалық шиллингті сатып алуға болады. Бүгінге осы 24 кезет арнасында келесі кездескенше сау болыңыз.